Şahar başçısı Bakıtjan Orunbeков bugün 2-ci aumaktık okurg tırgındarımen kezdeşti. Kezdeşüde tırgındar özlerinin aumağındağı özekti meselelerin köterdi. Olardın katarında asfalt joldun joktuğu basa aytıldı. Şahar başçısı jıyında köterilgen meselelerde törtüp alıp aldağı uaktta karalatın jetkizdi. Al toluğıraq tilşi tarqatadı. Кездесу барысында Вели 2022 жылы атқарған бір қатар жұмыстар легі баяндалды. Сондай-ақ алдағы жоспарлар да халыққа жеткізілді. Айта кетейік, мұқым елдің мұнына айналған жол мәселесі биыл бір қатар аумақта шешімін табады. Биыл 116 көшені орташа жөндеуден өткізу жоспарланып отыр. Одан бөлек мектептер мәселесіне де барынша көңіл бөлінбек. 2022 жылы қала әкімінің 2-ші аумақтық тұрғындармен кездесу кезінде көтерілген бірнеше мәселелер бүгінгі күні өз шешімін толықтай тапты. Атап айтсақ, 2022 жылдың аяғында Асқаров көшесінде орналасқан 61-ші мектеп пайдалануға берілді. Қазіргі кезде білім ошағында 659 білімгер бар. Асқаров көшесінен Родничок алқабына кіретін үлкен жолға бағдаршам мен жол белгілері орнатылды. Сонымен қатар жаяу жүргіншілер жолы салынды. Родничок алқабынан Асқаров мектебіне өтетін Сенкібай каналына және Қапал каналдарында көпірлер қайта қалыпқа келтірілді. Родничок пен Бурыл алқаптарына бірнеше аялдамалар қойылды. Қайнар алқабындағы 8 көшеге жаңа атаулар берілді. Сонымен қатар Крупская көшесінің атауы Мәңгілік ел атауына өзгертілді. Қала тұрғындары шаһар басшысына көшелердегі жол мәселесіне аса назар аударуын сұрады. Себебі күн жылыды дегенмен ақ қар еріп көше әбден батпаққа батып жатыр. 18 жылдан бері сол ауылдың бір проблемасы бірінші қазір жол. Жол мәселесі. Мен енді жаңаспасам сіз осы қалада 6-шы ма 7-ші әкімсіз бе қайда? Айтатынымыз сол әкімдерге одной тоже жол, жол. Үй жолдан басқа тағы да біраз тұрақтар бар, соның біреу орындалған емес 18 жылдан бері қарай. Мен сізге бірінші сұрағым жол мәселесі масти бұрылға бола ма, болмай ма? Бұрын сол қалық тұрғындар өзіміз ақша жинап, әр көшеге әр өзі тас жол салып алып едік. Сол тас жол бар кезде біздің жолымыз ой шұңқыр болса да батпақ жоқ еді. 2 жыл болды, айтып отыр, сіздерге жол салып қойған дейді. Соны мәселе қалыңызшы. Жол просто ят екен, ана Момышевтің әйелі қайтыс болғанда, ана Астанадан келіп отыр, жолымыз жыртық-жыртық, шындығында адам ұялады екен. Өз кезегінде шаһар басшысы қойылған сауалдарға жауап беріп, биыл нақты атқарылатын жұмыстарға тоқталды. Мен осы бір алқабының тұрғындарымен былтыр осы қызметке тағайындалғаннан кейін бір екі айдан кейін кездесу өткіздім. Сонда бір алқабының тұрғындары жол мәселесі көп жылдан бері шешілмей келе жатқанын атап өткен болатын. Менің жауабым бүгінгі таңда бір алқабында АБВ 3 алқап бар. 3 алқапқа жол салу бойынша жобалық сметалық құжаттамалар толық дайындалды. Мемлекеттік сараптамадан өтті. Республикалық бюджетке ұсынылым бердік. Жұмыс жасалды. Бүгінгі күнге, дәл бүгінгі күнге қазір мемлекеттік сатып алу конкурсын жарияладық. Мердігерді анықтау үшін. Құдай қаласа, осы мердігер анықталғаннан кейін біз құрылыс жұмыстарын бастаймыз. Мен жаңа айтып кеттім. АБВ бұрыл алқабында АБВ 3 алқап бар. 70-тен астам көше бар ол жерде. Сондықтан ол үлкен ауқымды жұмыс. Бір жылда ол жұмысты аяқтап бітіру мүмкін емес. Мен өткенде сіздермен кездескенде айтқам, мен міндет түрде бұл мәселені мен шешем, бірақ бір жылда бұл жұмыстың ауқымды болатынын сол кезде айтқам, биыл келер жылы 2 жылдың ішінде бұрыл алқабының толық асфальттау жұмыстарын біз аяқтаймыз. Осылайша кездесуде тұрғындар өздерінің арыз шағымдарын жеткізді. Шаһар басшысы көтерілген мәселелердің барлығына жауап беріп, тиісті тұлғаларға тапсырмалар берді. Тахмина Талибжан, Ерболат Шақаш, 7-7 News.